Студент спортшыларға құрмет. Алматыда биыл ел абыройын асқақтатып, жеңіс торынан көрінген жас палуандар марапатталды. Ол үшін ұлттық студенттер спорт одағы алғаш рет Сұңқар 2023 студенттік спорт жұлдыздары атты республикалық байқау ұйымдастырды. Жақында ел намысын қорғаған азаматтармен қоса спорт саласына қатысты қалам тербеген журналистер де арнайы сый-сияпат табысталды. Ұлттық студенттер спорт одағының президенті Қайрат Зәкіряновтың айтуынша, жыл табысты болды. Студент спортшылар универсиадаларда күш сынасып алты алтын медаль еленген, яғни қаңтар айынан бастап сонау Ақштың Лейк-Плесид қаласында өткен 31-ші дүниежүзілік қысқы универсиада мен Қытайдың Ченду қаласында ұйымдастырылған дүниежүзілік жазғы универсиадада жеңіспен оралған жастар көп. Сондай-ақ, Ресейдегі университеттік спорттың халықаралық фестивалімен еліміздің бірнеше қаласындағы додаларда да палуандарымыздың жеткен жетістігі мен көрсеткіштері көңіл қуантарлық. Осы орайда жылды қорытындылап, жастарға құрмет көрсетуді көздеген ұлттық студенттер спорт одағы арнайы байқау өткізді. Онда жыл бойы толағай табыстарға қол жеткізген спортшыларға естелік сыйлықтар мен сертификаттар табысталды. В общей сложности. Тәуелсіздік алған жылдарымыздан бергі уақытты қорытындылайтын болсақ, студент жастарымыздың алған жүлделері жетерлік, яғни универсиадалардан 209, ал олимпиадалық ойындардан 70-ке жуық медаль бар қоржынымызда. Бүгінгі байқауды сол жас спортшыларымызды одан әрі жігерлендіріп, алдағы жарыстарда жеңіске жетулеріне деген рух беру мақсатында ұйымдастырып отырмыз.